5-ші қараша күні өтетін саяси науқанды Бене ауданының әкімі сайланады. Бұл орынға 5 үміткер тіркелген. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров өңірге арнайы келіп, Бенедегі сайлау учаскелерінің дайындығымен танысты. Ауданда 30 учаске саяси науқанға сақадай сай. Мұнда дауыс берушілердің емін-еркін келіп таңдау жасауларына толық мүмкіндік бар. Нұрлан Әбдіров Төлеп және Сарғауылдарының тұрғындарымен де кездесті. Жергілікті халықтың ұсыныс пікірлерін тыңдады. Мәселен, Төлеп ауылының тұрғындары парламент депутаттарын сайлау кезінде мажоритарлық жүйеге толық көшуді ұсынса, енді бірі әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешу бойынша міндеттердің болуын алға тартты. Маңғыстау облысындағы аудан әкімін сайлау шаруасының біздің аудандан басталуының өзі берекелі бейнеу халқының айт көрсетілген бір сенім ғой, құрмет қой деп біз есептейміз. Біз сырт көзбіз, қарап отырамыз, жасымыз келген кісілеріміз не болып жатыр деп жан-жағымызға қарап отырсақ, осы сайлауға байланысты дайындық жұмыстар өте жоғары деңгейде өтіп жатқандығын көріп отырмыз. Сайлау учаскелердің барлығы меніңше қазір дайын. Жиналғандар бұқаралық спортты дамытуға көңіл бөліну керектігін болашақ аудан әкімі осы мәселеге назар аударса деген тілектерін жеткізді. Одан кейін орталық сайлау комиссиясының төрағасы нөмір 135-ші сайлау учаскесінің жұмысымен танысты. Төраға мүмкіндігі шектеулі жандардың дауыс беруде барлық жағдайдың қарастырылуын, дауыс беру бөлмесін толық жабдықталуын тапсырды. Сондай-ақ бақылаушылардың жұмыс істеуі үшін де жағдай жасалу керектігін атап өтті. Бізде ата заңымызда конституцияда ешкімді діне, діліне, тіліне, жаратылысына, тұрған жеріне, қызметіне байланысты айыруға болмайды. Бәрі тепе-тең. Бұл бір. Әрбір комиссияны бекітетін жергілікті мәслихат. Мәслихатқа ұсыныс беретін саяси партия. Мұнан соң орталық сайлау комиссиясының төрағасы ауыл жастарымен кездесті. Нұрлан Әбдіров еліміздегі демократияны дамытуда алдағы сайлаудың маңыздылығы мен сайлау жүйесіндегі реформаларға кеңінен тоқталды. Мемлекеттік тілді меңгеру мен лингвистикалық емтихан тапсыру қажеттілігіне қатысты жиналғандар арасында онлайн сауалнама жүргізіліп, оған 106 адам қатысты. Респонденттердің 85% бұл сұраққа оң жауап берді. Бізде сайлау учаскелеріне комиссия мүшелерінің төрағаларын мектеп директорлары, сосын мектеп мұғалімдерінің мойнынан алып бір басқаша үйлестіруге болмай ма екен? Осы уақытқа дейін мектеп директорлары мен мұғалімдер арпалысып жатыр да осы сайлаумен. Жаманатта да солар қалып отыр, тапсырманы орындайтын да солар, жаманатқа қалатында да солар халықтың алдында. Сонымен қатар Нұрлан Әбдіров сайлау комиссияларының мүшелерімен аудандық прокуратура, полиция және төтенше жағдайлар бөлімдерінің өкілдерімен кеңес өткізді. Қатысушылар өздерінің жетекшілік ететін салаларына сәйкес жүргізіп жатқан дайындық жұмыстары туралы баяндады. Дайындық жұмысы заңда көрсетілген дәрежеде өтіп жатыр. Сонымен қатар осында әріптестерімен бірге жергілікті жердегі аумақтық комиссия өткізіп жатқан оқыту семинарына да қатыстық. Оны жергілікті аумақтық комиссия өзі өткізді. Мына учаскелік комиссиялардың төрағаларының және мүшелерінің қатысуымен. Сонда әлі де оқытатын сұрақтар жаңа осында талқыланды. Уақыт әлі бар. Бір үш моментке, үш дәрежеге назар аудару керек жөнде әңгіме болды. Ал енді тиісті мемлекеттік органдар өздерінің кәміл дайын екендігін көз жеткізе атап, баяндап берді. Айта кетейік, ауданда 75 мыңнан астам адам тұрады. Оның ішінде 40 мыңға жуығы дауыс беру құқығына ие. Сайлау учаскелерінде 188 комиссия мүшесі жұмыс істейді. Сағира Өтепқызы, Амангел Тұрахмет, Дидар.